Және бүгін қосылайық жобасынан бір қатысушы кетеді. Жобамен қоштасатын бір жан бар. Есімі сәлден кейін жария болады. Ал дәл қазір ортаға Асхат пен Зухра ханымды шақырамыз. Махаббат символын айналған ханзада мен ханшайым. Зухра ханым, еш суыңыз кәдімгідей сезіліп тұр шлейф. Әйтер өзін қатты жақсы көретін ару ол бізде Зухра ханым, е? Күтіп жүреді, кейініп жүреді, сәнденіп жүреді. Еші айналысындағы адамдарға тор сол махаббатын беріп жүреді. Қойыңызшы, мәс саған. Не деген, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз, Зухра ханым эфирге дейін неге жылап қалды? Қайырлы күн баршаңызға. Кішкене настроением түсті просто. Кімге байланысты, неге байланысты, әлде күн райына байланысты ма, жауын шашынға қатысты? Асхат екеумізге байланысты. Асхат мырза, қатысушылар бірден ой деп жатыр. Шындықты айтса да қатысушыларға жақпайды енді. Енді мен күліп шығайын, күліп шықтым ғой енді. Сұрағаннан кейін жауап бердім Диана ханымға. Хамрақұл өзінен өзі недовольны отырды. Қазір Ержан күте тұрыңыз, Асхат. Не болып қалды тағы да? Нақты фактпен айтатын болсақ, не үшін Зухра ханым жылағанын бүгін? Мен негізі көңіл күйі күшті болатын. Мен жақындадым. Мен жақындадым, екі орындықты қойдым бөлек, ешкім естімейтіндей. Сонымен екеуміздің болашағымыз жайлы екеуміз сөйлесіп бастап едік. Мен той болмайды деп айттым. Содан кейін сразу көзіне жас келді, түсінем оны, эмоцияға берілді, маскасын кетті. Тұрып кетіп қалды, болды, сол болғаны. Содан кейін бірнеше рет жақындадым. Қабылдадым деді, қабылдағандай болды. Той болмайды, неге? Қай мағынада, я расменде сіздер бір есіздер, бірақ болашақта той жасауға жағдай жоқ, я болмаса мүлдем енді Асхат пен Зухра деген жұп жоқ. Қайсысы? Қазір бұл жерде жұмбақтың шешімін жауабын тауып отыратында емес? Диана ханым, біз таныстық үстінде жүрдік. Танысып көрдік. Мен ұнаттым. Зухран да мен ұнататын білем мен. Соңғы болған событияларға байланысты ма? Көп нәрсе барда мен негізі соңғы кезде көп ойға батып жүрмін, көп ойланып жүрмін. Өзімнің болашағым жайлы, Зухран болашағы жайлы. Екеумізді бір шаңырақта әйел мен күйеу ретінде мен өзім көре алмадым. Сіз бұл дүниені тек бүгін түсіндіңіз бе? Соңғы уақыттарда. Өткен аптан аяғы бар, осы аптан басы бар. Бірнеше рет осы жерге шыққан кезде қайта-қайта бір проблемалар көтерілді. Біз оны шештік, ақылмен шештік. Мен разумен шешуге қанша призывать еттім. Көнді Зухра. Мен Зухрадан шыққандай қателік деп ойламаймын оны ше. Зухра ханымның бар қателігі сізді құлай сүйіп сізге ғашық болып қалған сияқты негізінде бұл жағдайда. Ессіз. Ол әр сөзінен, әр іс әрекетінен сыртта да, іште де көрініп жүрді, байқалып жүрді. Бірақ қатысушылар әу баста айтқан еді, Асхат мырзаның тарапынан бәлкім бір ұнату бар шығар, алайда ол махаббат емес, ол тойға дейін жетелейтін сезім емес деген еді.
бүгін сол сөздердің дәлелі болып жатыр ма, қалай? Әлде сіздің анаңыз қарсы ма? Жоқ, анам мен сөйлестім ғой, өз таңдауыңды мен бөгет жасамаймын. Сен бақытты болсаң, маған бастысы, әр анаға деп оны түсіндірген болатын. Мүмкін ұнату болды ма емес, ұнату болды, е? Бірақ енді қазір оны тағы бетіп айтсам, біреу түсінеді, біреу түсінбейді. Өзім үшін бұлай да, маған қыз бен жігіт ретінде, мына романтикалықшы, ұнату стадиялар бәрі қатты ұнады, жүрегіме жақты. Бірақ келе-келе біз бір-бірімізге жақындадық қой. Жақындаған сайын біз бір-бірімізді еще больше біле бастадық та, сол кезде мен түсіндім, что болашақта екеуміздің болмыстарымыз, мінездеріміз бір какой-то бір проблемаларға алып келуі мүмкін. Сондықтан заранее сөйтіп көрдім мен. Зухра ханым, мәселе неде деп ойлайсыз? Просто бағана сөйлескеннен кейін өзім шығып көп ойландым да. На жерде бірінші күні келіп, матам, таныс көрек деген кезде айтты, сен қаншама жүрміт келер жылатты, мен сені жылатпаймын деп. Бірақ сол үміткерлердің арасында ең көп жылатқаны сен болдың. Неге жігіттер өз сөздерінде тұрмайды деген ой мен басыма келе береді? Почему мен недостойнамын? Үйленуге тұрарлық та емес қызбым сонда. Мәселе ода мен, Зухра. Сен просто өзің адамыңды әлі кездестірген жоқсың. Сол сен алақанда ұстайтын адам мүмкін. Мен барынша сені сыйлауға, мен айттым я, танысып көрейін деп, жігіт сөзінде тұрғанда емес, мен тұрдым ғой, танысып көрдім, мен ұнатып қалдым дедім, ол шынайы, сен оны білдің. Бірақ мен нақты біз соңында ерлі зайыпты боламыз деп, үйтіп сөз беріп, мен айттым басында, я, мен құлай өліп сүйемін, содан кейін Асқат неге былай басында айтты да, енді сен махаббатың сезімін қайда деп, маған ешкім айтпау үшін, мен жайлап шақпен жасайым дедім, ақылмен оның бәрін істейім дедім. Сондықтан совсем прям ұшығып кетпей тұрған кезде тоқтатуды жөн көрдім. Зухра ханым, Асқат айтып жатыр ғой, менің болашақ жарым ретінде сізді көре алмадым, өзімді сіздің болашақ жарыңыз ретінде көре алмадым деп. Ал сіз өзіңізді Асқаттың өмірлік серігі деп елестетіп көрдіңіз бе? Және Асқатты өзіңіздің өмірлік жолдасыңыз есебінде көрдіңіз бе? Әрине. Біз тек таныс тосында жүрген жоқпыз, біз жұптық қатынас болды. Жұптық ара қатынас болды ғой. Тек танысу стадиясы болса, мен түсінер едім. Зачем оны жұпқа апарып, енді келіп болмашы дүниеге не түрткі болғанын мен түсініп тұрған жоқпын, шыны керек. Ол стадия ғой, ол жұптыққа қара. Любой таныстық ол жұптыққа егер алып келсе, ол жақсы. Жұптық ары қарай тойға алып келеді 100% деп ешкім кепілдік бере алмайды ғой. Біз көрдік, мен тырыстым өз тарапынан, сен тырыстың өз тарапынан. Бірақ енді ары қарай дұрыс болмайды, мен жол көріп тұрған жоқпын. Содан кейін мен де кішкене өзім шатасып кеттім, Жанна ханым. Мен Асқат, сізге тікелей сұрақ. Иә, напрягтар менде көпті. Жұптық ара қатынас тоқтады. Енді Зухра ханым, сіздің жұбыңыз емес пе? Жоқ, мен жұбым емес. Екіге айырылған жолда, екі арман қалаған өзге жандай. Кетсе соншама жақын, кетсе тым алыс. Махаббат неге сондай? Сенің әр түрлі сұрақтарға кейде жауап таба алмай. Махаббат ертегі жазу емес, оны жеткізген қалай? Мен өзімнен басқаны ойлаған емеспін. Сүймеген болсам өмірлік бәде бермеспін. Сен жалғыз кейіп керсін барлық елесті, сол елесті, сол елесті.
екеуміз әлі түсінбедік екен. Тұңғиық сезімдер басым көптеген. Махаббат тек бір-бірін сүйу емес, махаббат одан да терең. Сенің әр түрлі сұрақтарыңа кейде жауап таба алмай, махаббат ертегі жазу емес, оны жеткізем қалай. Мен өзіңнен басқаны ойлаған емеспін, сүймеген болсам өмірлік бәде бермеспін. Сен жалғыз кейіпкерсің барлық елестің, сол елестің, сол елестің. Не айту керек, не сұрау керек. Зухра ханымды түсініп отырған қатысушылар да, көрермендер де біраз деп ойлаймын. Және Асхат мырзаны да жақтайтындар табылады. Болмады. Қанша тырысты, көрді. Тек қана сол таныстық процесі ұнаған сияқты, бірақ болашағы болмады. Болмай шықты. Ең бастысы, Зухрадан кешірім сұрағым келіп тұр. Мен сенің алған уақыттарың үшін, бірақ мен ойлаймын, сол уақыттағы сәттердің өзі, сол уақыттардың босқа кетпегеніне де бір возмещать ететін сияқты. Мен үшін солай, мен өкінбеймін. Бірақ егер Зухра сенің уақытыңды алған болсаң, кешірім сұраймын. Сені мен бұл жерге жылатайын деп алып шыққан жоқпын. Мен сенімен бақытты болып көрейінші деп ынталанып көруге сол үшін предложение жасадым. Бірақ бәрі біз дегендей біздің ойымыздағыдай болмайды, сондықтан кешіріңіздер. Ержан. Жалпы Диана ханым, білдік қой біз бұндай соңда осындай болып қалады деген ниетті. Және де мен бір жағы Асхатты да түсініп тұрмын да, негізі. Ұнату болды Асхат жақтан. Сөйтті де Асхат бірден асықтық шешім қабылдамайын, мүмкін жақсы көру болатын шығар деген ниеті болды да, жалғастырып көрді, бірақ жүре Асхат болмайтынын сездің, осы соңғы бір аптаның ішінде сездің, жақсы көре алмайсың, болашақ адамың бұл кісі емес екенін, екеуіңнің, біз сыртта да көреміз ғой, түсініспеушіліктерің көбейіп кетеді. Сенің көзқарасың мен Зухраның көзқарасы екі түрлі екен. Біз саған қанша өзіңе де айттық, жеке де. Иә, Ержан, көп рет сезімімді шығарғым келді. Күттім. Мене шығады, әні шығады. Ашылады деп ойладың, иә? Иә. Бірақ, каждый, наоборот, болған проблемалар, наоборот, мен сезім шығармай. Артқа қарай нетті. Оның үстіне, жарайды, сіздер айтыңыздар. Жоқ, Диана ханым, өмір ғой бұл. Өмірде, мысалы, көрді, күресіп көрді, ашылатын шығар. Мен Зухраны жақсы көріп кететін шығармын деген ниеті болды да, бірақ Асхат дер кезінде түсінді да. Мен ойымша Асхаттікі дұрыс, тоқтатқаны дұрыс болды да, себебі ол уақытысымен тоқтатты. Менің түсінігім ойын. Бердақ. Ол обастан екеу танысып көрейік дегеннен осы нәрседен қорқтым да мен. Жаңа Асхат айтып жатсың ғой, бір бақыт сәттер болды, мен оған өкінбейім, сол бір сенің жаңа сол бүкіліна бүгінгі қателігім жабат шығар деп жатсың да, бірақ сол сенің әрбір сыйлаған бақыт сәттерің қыздың жүрегінде қалып қояды. Сен танысып, осы жерге бағдарламада бірге отырған кезде сезім білдірмей тұрып, араласып көрдің ғой Зухрамен. Сен ойланып қадамға бардың ғой, сол кезде сөйлесіп көргенде Зухраның мінезін білуге болады еді ғой. Мен осы нәрседен қорықтым. Соңында сен Зухраны жылатып кетуіңе мен кәміл сеніп тұрғанмен, Асхат онда ер азамат емес қой, жылатпайды ғой, соңына дейін барады ғой дедім да. Сен қанша ай бойы Зухраны танисың, қанша ай бойы араластың да, бүгін келдің да менің адам емес екен дедің да, бұл сен тарапта үлкен қателік Асхат.
қыз сияқты олай жақын мен араласқан емеспін Зухрамен ешқашан. И мен бағанағы мына поступкімді жауап кетеді деп айтып отқан жоқпын. Просто Зухра айтты ғой, сен мені көп жылаттың ол үміткерлерден қарағанда. Получается, сол промежутокта, біз жұп болған неде, уақытта. Соны айтып отырмын, ол кезде де бақытты сәттер болды ғой. Сол жылаған моменттерді сол кезде жауап кетуі де мүмкін еді деген сияқты қып айтып отырмын ғой. Жо, Дианахан, бердегі айтып отыр ғой, сен біраз ай бұрын танитын едің, андай-мындай адамды танымайсың. Мысалы, мына қатысушыларды біз былай танитын шығармыз. Ал атынашенеде бұлар вообще бөлек адам болады. Ал үйленген кезде вообще басқа қырын танитын біз. Мысалы, Асхат бұны білмеді ғой, бұл Зухраны атынашенеде қандай қыз ретінде білмеді, енді білді. Санжар. Негізі, Зухра есіңде шығар, алғашқы бір нелерде эфирде осы танысып көрейік деген кезде мен сразу айтқан болатын өз ойымды. Екеуіңізден ештеңке шықпайды. Осы жерде қатысушылардың көбісі талаған болатын. Неге мен себебін түсіндіріп айтып өткем, ол кезде тағы да қайталап, негізі Зухраға да мен айтатын, сенің қабылдайтын жаңағы Асхаттан деген я сол адамнан сенің көзқарасың мүлдем басқа, сенің ішіңде ол адам сені түсінбейді. И Асхат та ондай емес. Екеуің разный адамсыңдар. Сен не деп айттың? Давай көрейік, көрейік де. Бір емес, екі рет емес. Даже оға дейін де жылап қалған моменттерің болды. Сонда да сен аяғына дейін бардың, көрдің. Бірақ енді көзің жеткен шығар, ол сенің адамың емес екен. И көзіңдің жасын енді жыламай-ақ қойсаң деп ойлаймын. Әркім не істегісі келді, сол мақсатына жетті деп ойлаймын болды. Қандай мақсат? Айта берейін бе? Айта беріңіз. Ашығын. Тәпшіке үшін. Асхат, сіздің ойыңызша осының барлығын тек қана? Өйткені Зухрана жаңағы Ержан айтып отырған ой отношениеде басқа болады деп. Жоқ. Даже Зухраның оға дейін де үміткерлерінде сендер көрдіңдер қалай, қандай немен, чувствомен жаңағы отнаситься ететін көрдіңдер. Ол сонда екен ол білді. А Зухра кішкентай қыз сияқты алданып қалды. Сөз есін табады бұл жерде кім неге жеткен. Бұл жерде мен ғана емес шығар осыны көріп отырған. Әлде осы жолда мені кінәлі жасайсыңдар ма? Санжар, жаңа сен айтып жатсың ғой тәпшік үшін деп. Мына жерде отырған қатысушылардың біразынан Асхат келген кезде оқырман саны көп болып та келген Асхаттың. Мына жерде Зухрамен жұп болғанда бір аса бір қатты оқырман жинап алып, аудиториясы мықты болып кеткен жоқ, сол қалпында тұр. Бұның ішінде бір нәрсе бар, айта алмай тұрған дүние бар. Бұл айтқысы мүмкін бұл артқа қайтқысы келіп тұрған шығар. Өткен өмірінде қателігін дұрыстағысы келіп тұрған шығар. Сондай мұңмен уже Асхат осы апта басталғаннан бері мұңайып, ішінде бір көзінде мұң бар, ол көрініп тұр. Ішінде жасырып тұрған бірдеңесі бар, оны біз біле алмаймыз өз айтпаса. Енді неде болса да сен өзің де айтып өттің ғой алдында. Әркімнің өзінің не деп айттың? Жеке ол несі деп я пікірі. Менің де ол жеке пікірім болды. Бірақ қандай жағдай болса да, Асхаттың ішінде мұң болса да, басқа болса да, Зухраны былай жылатып тастауы ол дұрыс емес деп ойлаймын. Енді ол мен қыздың жасы маған бір тәпшіке қыздың жасынан жоғары деп мүлдем айта алмаймын. Мен білетін адамдар. Ни в коем случае я. Бізде өзің білесің даже. Біз кәдімгідей пландарымыз болған, я жоспарларымыз болған. Біз қазір даже бірге бірдеңкелер запускать етіп қойғанбыз. Мен тәпішке қолайтын болсам, мен аяғына дейін сол тәпішкені қолайтын едім. Ғалия ханым. Зухра, жасыңды сүрт, жылама бұдан былай қарай. Себебі сені қорғайтын, сені қолғайтын, қолдайтын азамат Асхат болмаса, сені алдағы уақытта сені қорғап саған жар болатын нағыз ер азаматын күтіп тұрғанына сен. Ал Асхат, саған айтатыным, сен Зухраны болашақ жарың ретінде көре алмағаныңның себебі сыртта бір қызды ұнатып қалған жоқсың ба? Жаңа ішінде мұң бар деп жатыр ғой осы жерде. Бердах, Санжар. Мұңнан бұрын давайте ашып айтайын, сіздер мені түсінуге тырысыңыздар. Иә? Жабылмай, нормальный реакциямен. Зухра сенде. Иә? Түсінуге тырыс. Сен уже мудрый. Любой нәрсені түсінетін қызсың ғой. Кейбір кезде мен ойымды бір заттар мазалайды, бұзады. Бұл жерде енді ол адамның қатысы болғаннан кейін айта алатын шығармын. Мен біз Маржанмен дос болып жүрген кезде Маржанға бір үміт сыйлап қойғандаймын. И Маржанның бізде дәл қазір жарнама. Демек таныстық Маржан ханым үшін тоқтап тұр ғой, иә?
оралдық. Бізде бүгін қоштасу. Бізде бүгін жолдардың екіге айырылуы. Асхат Мырза бірінші болып жұптық арақатынасты тоқтатты. Және де жарнамаға дейін мен достық арақатынас үстінде Маржан ханымға үміт сыйлап қойған тәріздімін деп жатыр. Ол қашан болған дүние? Әлде сіздер Зухра ханыммен жұп болып жүрген кездегі жағдай ма? Біз Зухра ханыммен таныстықтан бастап-ақ Маржан ханымды қайта-қайта қосып, осы көп болды ғой, қызғаныш болды, әңгіме болды. Біз Маржан ханым екеміз мүлдем сөйлеспей кеттік. Осы уақытқа дейін біз сөйлескен жоқпыз, ешқандай ондай жаңа сезімді сыйлап қойғандай, үміт бергендеймін деген ондай ешқандай әңгіме затрагивас етілген жоқ. Бұл жерде нақты тоқтатуым мақсаты сода деп айта алмаймын. Мен негізі бар ғой, мына жерме ком в горле дейді, отырып қалды да, мен білмеймін, Диана ханым, өте қиын маған сөйлеу қазір. Сіздің позицияңыз, сіздің ұстанымыңыз сырттай үстінен бір дүниелерді айтасыз да, бірақ ашып еш уақытта еш нәрсені бір нақты жеткізбейсіз. Қазір жарнамада Зухра ханымның күйін көрдіңіз. Не айтып отырғанын, қалай өзін ұстап отырғанын. Мен ойлаймын, кем дегенде арақатынас тоқтаған күннің өзінде Зухра ханым бар шындықты білуге, естуге лайық әрі тиіс деп ойлаймын. Сіздің не ойлаған ойыңыз бар? Маржан ханымды мүмкін болашақ әйел ретінде көре алдым деп айтсам да болады. Маржан ханым. Асхат, мен енді мына жерде шок болып отырым қазір. Мен қалай сонда, қалай қашаннан бері сен мені әйелің ретінде көріп қалдың? Мен түсінбей отырым қазір вообще. Қай уақыттан бері ол сенде басталды? Почему постоянно мен қосыламын осы жерге? Негізі екеуміз жақсы дос болып жүрдік. Қайта-қайта қосты. Көп адамдар саған қызғанды, мен келген үміткерлерім қызғанды. Қайта-қайта сені маған қоса берді осы уақыттарда. Содан кейін маған бір өзіме, өзгеше, менен дос ретінде сені жақсы танимын ғой. Ой туындады менде іштей, что сен маған бұш жарасатын сияқтысың. Ауыр. Жана ханым. Жанахан. Мына жерде бар ғой. Тағы айтпасқа болмайды. Қыз итак жылап, өзін тоқтата алмай отырған кезде, сыйластық ретінде итак үміткер келіп жүрген жоқ Маржанға. Ортаға бір-екі күн салып па, кейін айтсаң, көзінше емес осы нәрсені. Мына жерде қазір одан сайын адам қиналып отырған жерінен сен үстінен басып, басқа қызды айтып, мен әйелім сияқты көрем деген өте Зухраға қазір қатты тиіп отырған, түсінесің бе? Түсінем, дұрыс айтасың сен. Мен жаңа тілімді қысып қалайын дедім, енді ақыры Зухра есту керек болғаннан кейін, сендер есту керек болғаннан кейін, мен ішімдегі бар затты сендерге ашылып айтып отырмын. Мен вообще мына жерде бар ғой, Асхат, сен жаман сөздер айтқым келіп тұр, өз-өзімді зорластап тұрмын. Не деп отырсың сен? Не сөздер айтып отырсың? Вообще сен лицемерсің, білдің ба? Лицемер, білдің ба? Сен нормальный жігіт деп ойлаған мен сені. Нормальный жігіт емес екенсің сен. Елдің айтқан сөзімен жүретін өз ойы жоқ жігіт екенсің.
Ел сені маржанға қосыл, маржанға қосыл. Ертең басқа біреге қосыл, соған қосыл. Ел мені жамандасын, мен жаманмын. Сен бұл жерде ешкім жаман деп атқан жоқ. Сен жаман емессің. Сен неде отсың енді мына жерде? Сен мені жаман адам дедің. Мені құшақтап отырған адам енді бүгін маржанын атам деп отсың. Мен не деп айтқым келіп тұр сен? Бүкіл күнәнің бәрі менен, мен қабылдаймын. Дұрыс. Бүйтіп отырмай ақ қойшы мына жерде вообще. Қалай бүйтіп шыдап отыр деймін да? Ер азамат болып қалай бетін шыдайды осылай айтып менің көзімше. Сен жүрегінде сен бетінде бір жерінде бір мышцаң қозғалып жатқан жоқ қой? Да такой степени саған все равно. Все равно мен жылап жатырмын ба, жыламай жатырмын ба? Неге бастадым ондай болса? Көргім. Басқа сенен күткен жоқ. Көргім келді, танысып көргім келді, ұнаттым. Сезімді ашқым келді, сезім ашылмады. Арғарай сені алдаудың. Сезімің ашылмайды. Сен арғарай алдаудың себебі жоқ деп ойладым. Нәтижесі. Асхат, егер дәл қазір сізде енді ой пайда болды ғой, салыстырмалы түрде ол пікірге жолықтыңыз ба? Өзіңіз айтып жатырсыз, маған Маржан ханым көбірек жарасатын сияқты болашақ әйел ретінде деп. Бұл Зухраға отношениесі жоқ. Мен Зухра мен Маржанды салыстырып отырған жоқпын. Біз Зухрамен танысып көрдік. Мен осы жерде қазір тоқтаттым оның бәрін. Мен айттым, болды. Мен көре алмадым. Иә, шындығымды. Таза шындығымды ішімде не бар, соны сіздерге полностью жайып, ашып беріп отырмын. Түсінікті. Бірақ сіз сол сәтте егер болашаққа деген бір жоспар, ой, Маржан менің жанымда маған жарасатын сияқты, менің болашақ әйелімнің қызметін жақсы атқаратын сияқты міндетін деген кезде, неге сол Зухра ханымға айтқан ұсынысыңызды сол сәтте уақытты созбай, уақытты құртпай Маржан ханымға айтпадыңыз? Бәлкім қазір біз сіздердің жұп болуға емес, үйленуге деген ұсыныстарыңызды көріп отыратын едік. Өйткені біз барлығымыз білеміз, әу баста бұл қай күзде басталған тақырып қой, Маржан ханым мен Асхат Мырзаның арасындағы ұнату, достықтан көп дүниеге ұласқан бір сезім. Неге өзіңізді тыйып ұстадыңыз Маржан ханымға қадам жасамай? Диана ханым, дос ретінде көрдім. Достықтан артық сезім сезілген жоқ менде, одан да менен де. Қазір қалай сіз болашақ жарым ретінде көре алам дейсіз, егер ешбір сезім болмаса? Демек сезім бар, Асхат, сіздің жүрегіңіздің түбінде ол жатыр. Енді сіз оны ашып мойындап отырсыз. Өйткені Зухра ханыммен тоқтаттыңыз. Диана ханым, мен айтсам болама Маржан ханымға? Маржан ханым қазір айтып отыр ғой, шок болып отырмын деп. Сізді түсінбей отырмын да, сіз ешқандай да шок болып отырған жоқсыз. Жұрттың бәрі сіздерді қосқан кезде екеуіңіз жарасады дегенде, сізде ешқандай да эмоция болмайтын. Араларыңызда не бар екенін екеуіңіз айта салғандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Сізде де сезім бар негізінде. Екеуіңізде ешқандай да достық сезім емес, жігіт пен қыздың сезімі. Мөлдір, сен қазір артық айтып отырсың. Өте артық айтып отырсың. Сен халыққа қазір қандай ой салып отырсың сен? Қалай ұялмай соны айтып отырсың сен қазір? Маржан ханым, сіз тек сол халықтан қорқып, халық маған не дейді екен, маған негатив айтады ау деген оймен ғана сіз қорқып отырсыз. Негіз бар ғой ха, Маржан ханым, айтайыншы. Жоқ, орталарында бар ғой ха, осының бәрін білдіріп жүрген мүмкін. Мен ештеңе білдірген жоқпын, Құдай ақша, мен ештеңе білдірген жоқпын. Қазір ораза айында мен саған айтамын, мен ештеңе білдірген жоқпын, оның бәрін сен сыртта біліп жүрсің, осы жерде қатысушылар да біліп жүр. Мен қазір ешкімге күйдіріп, мені қаралаудың ешқандай қажеті жоқ бұл жерде, Зухра. Сен прекрасно знаешь, что мен сыртында ешқандай Асхатпен сөйлесіп жүрген жоқпын. Сөйлесіп жүрсіңдер. Қашан көрдің сөйлесіп жүргенімді? Асхат, мен вообще честно қазір сен неге мені қазір тығып жатсың өзіңнің отношенияңа? Если у тебя с Асхатом не получилось, при чем здесь я? Ондай ешқандай арамдық ойым болмаған ешқашанда. Асхат, подтверди, мен саған ешқандай арамдық ой ешқандай шеге жасамағанмын, шеге айтпағанмын, жамандамағанмын. Я не верю вам, вообще не верю, сендерге сенбеймін. Мен осы сәттен бастап ешкімге сенбеймін.
осы жерде отырып халық жазған сұржылан деп, сол сұржыланның өзісің сен, білдің ба? Мен сұржылан емеспін, ол сен сұржылансың. Асхатпен жүрген кезде сен кінәлісіңдер, сендер кінәлісіңдер деп. Сіздер зачем бір-бірлеріңізге? Асхат, ортамызға түспе деп, маржан ханым, маржан ханым, бола ма? Сен өзіңе сенімсізсің, Зухра. Менің, мен бұл жерде Асхаттың алдында да, байтың жұртылдың Қыздар, бір-біріңе ауыр сөз айтпаңдаршы просто. Мен өтінерім, бір-біріңе ауыр сөз айтпаңыздаршы. Сабыр. Жоқ, орталарыңызда бірденке болды деп айтады. Да, мына жақта отырған Мөлдір, Зухра да соны айтып отыр. Но прекрасно біліп отыр ғой, что ортамызда шеке болмаған. Енді өздеріңіз түсініп көріңіздерші. Таныстығы, жұпты қара қатынасы тоқтаған ару. Қазір бұны естіген кезде өзің қалай ұстау керек? Мен қазір Зухра ханымды жақтамаймын. Бірақ енді өзінің бұрынғы сүйіктісінен мен сенен гөрі басқа әйелді болашақ жарым ретінде елестетемін деген ешбір аруға жақпайтын сөздер ғой. Бұл жерде Маржан ханым кінәсізде емес. Бұл жерде Асхат Санжар дұрыс айтты. Бүгін айтпау керек еді. Уақыт өте келе жеткізу керек еді. Айтпау керек еді. Еле сыртта маған айтуың керек еді, Асхат. Енді бүкіл барлық жамандықты қазір мен аламын. Бүкіл қарғыстың бәрі мен аламын қазір. Как будто сендердің орталарыңа мен түскендей. Солай болу керек болды. Демек, Асхат бүгін айтқысы келді. Және себебін бәрі сұрайтын еді ғой. Қатысушылар сұрайтын еді, көрермен сұрайтын еді. Неге? Бұның басты себебі Асхат Мырза Зухра ханымды болашақ жар ретінде көрмейді. Себебі басқа жанды бұл орынға лайығырақ деп көріп тұр. Оның сіздің кінәңіз жоқ, бәлкім бұл кісінің ішіндегі болып жатқан соғыс шығар бұл. Я тағы айтып жүрсем бола ма? Асхат Мырзаның да мамасы негізінде Маржан ханымды келін ретінде көре алды ғой. Зухра ханымды көре алған жоқ. Жана ханым, бола ма? Бұл жерде Асхатты түсінгім келді. Былай ойландым, бірақ түсіне алмадым да. Асхат, мына екі қыздың бір-біріне ауыр сөз айтып отырғанына кінәлі ол сенсің. Себебі біреумен таныстықты тоқтатып отырып, екіншісіне сезімін білдірдің мына жерде. Жалпы, Зухра, Маржан, екеуіңе де айтарым, екеуің де жерде қалған қыз емессіңдер. Как будто сендер екеуің бір Асхатқа таласып отырған жігіттер, қыздар секілді болып тұрсыңдар. Зухра, сен ерте құтылғаныңа қуан. Жауапкершілік өзіне алмай отырған ер азаматпенен дәл осы жерде тоқтағанына қуан. Ертеңгі күні сен үйленген кезде, балалы болған кезде тағы басқа біреуге сезім ашылып кетпесіне кім кепілдік береді? Сол кезде еңіреп қалғаныңда ше. Сен ерте құтылғаныңа қуан. Өзіңді қорлама, өзіңді қорлатпа. Кел қатарымызға отыр. Сен де бақытты боласың. Бердақ, мен соны сол жолға жеткізбеу үшін осы жерде тоқтатып отырмын. Сен бағанағыда басқа жерге апарып тастап тоқтатпайтындай. Бір жағынан оданып қарасам, қандай айырмашылығы бар? Сезімді бүгін білдірсе, екі күннен кейін айтса Асхат осы жерде. Демек, бұл жерде жоспар болған бәрі бір мен мойындаймын. Зухра, Маржан ханымға деген сезімімді. Бұл жерде айта кетейінші тағы да, ол Зухра мен Маржанды салыстыруда емес, үйтіп ойламаңыздар, үйтіп қабылдамаңыздар. Және де мен ешқандай ауыр сөздің не Зухраға, не Маржанға тиген қаламас едім. Мен бағанан бері айтып отырмын. Бердақ, сен сөйтіп айтқан болсаң, сен ойың болса, мен бәрін қабылдадым. Иә, кінәлі бұл жерде бір адам ғана, ол мен. Бірақ жаңа сен кішкене артық айттың. Ертең үйленіп кетіп, ол басқа жаққа көңілі бөлініп кетсе, мен ондай адам емеспін. Мен ондайға жеткізбеймін. Мен жеткізбей осы жерде сол затты тоқтаттым. Түбі. Сен бұл қадамды тастар кезде Асхат жеті рет өлшеп, бір рет кестің ғой. Дұрыс па? Енді қазір де мен жеті рет өлшеп, бір рет кесіп отырмын ғой, жеткізбейші демеге. Бізде жарнама. Жарнамадан кейін Маржан ханымның Асхат Мырзаға берер жауабы. Жобасы ортада көргендеріңізде Асхат Мырза жалғыз отыр. Ендігі бүгінгі күннің басты сұрағы Зухра ханым босатқан орындыққа Маржан ханым отырып жайғасуға дайын ба?
Ертемекеш бұл сезім ортаға шығатын еді, ол хақ. Бүгін, ертең, келесі аптада. Сол уақытты созбай, Асхат Мырза бүгін мойындаған тәрізді. Барды бар, жоқты жоқ етіп, айтып отыр. Зухра ханым орнына жайғасты. Демек, Зухра ханым өз үміткерін күтеді. Ертең болмасын, бір екі үш күнді араға салып, жаңа үміткерлерді қабылдауға біз дайынбыз. Ал енді, Асхат Мырза, біз не істейміз? Сіз айтыңыз ғой енді жаңағы, бітіп, слегка студент сөйлейсің, нақты іштеме айтылмады деп. Онда нақты айтылсын. Маржан, нақты ақыр осы жерде ашылды ма? Осы жерде мен көрдім деп айтылды ма? Өзің жауабыңды бер, болды. Бұл кісілер таныс қой. Жарты жылдан көп уақыт таныс. Яна ханым, мен бір нәрсе айтсам бола ма? Негізі мен Зухраны өте қатты түсінем осы жерде. Сезімін таптап отырсыз ғой, Асхат Мырза. Сіз бар ғой, бетіңізді тілсе қан шықпайтын жан екесіз, бетіңізге айтайын. Және де мен ұзын құлақтардан естіп қалам, сіздер Маржан ханым, сіз Санжар, сен Санжар вообще не үндемей отырсың? Шеулеріңіз жиналып, ақылдасқан сияқтысыздар ғой. Зухра Астанада болған кезде бірге бір жерде отырып демалатты екесіздер. Санжар Зухра ханымды қолдап отыр ғой? Санжар, өзіңнен сұрайық. Неге үндемей отырсың? Неге айтпайсың соны? Жоқ, оны қаяқтан естіп жүрсің сен? Ұзын құлақтардан естідім ма? Қандай кім айтты ал ұзын құлағыңды айтшы ма? Айтпайсың соны. Ұзын құлақтан естідім. Әкел соны қазір мен алдыма. Ол жерде Альбина кім болды деді? Шеу, Асхат, Санжар, Маржан. Альбина, мен айта кетейінші, бетінен қан шықпайды екен деп сендер. Жоқ, ол сөзден бөлек қазір. Ондай жағдай болды ма? Оны айтамыз ғой қазір, айта салайыншы. Өйткені мен үндемеген сайын сендер басынып баратсыңдар да. Мен қабылдап жатырмын деп жатырмын ғой. Мен кінәм түсініп жатырмын. Мен үстіме шығып алып, өйтіп табалаудың қажеті жоқ. Орнымен сөйлеңдер. Я, Альбина, сіз артық кетіп жатырсыз. Бәрібір қанша дегенмен біздің алдымызда ер азамат отыр. Ер азаматтың азаматтығына, намысына тиіспей қояйық. Ауыр сөз ол, өте ауыр сөз. Бірақ Астанада болған кезде Санжар не болды? Қазір Санжар микрофонды алмай отырғанына қарасам, Альбинаның айтқаны рас сияқты. Әйтпесе, Санжар шырылдап кететін еді мына жерде. Я. Болды. Бірақ ол жерде қалай айтсам болады? Кездейсоқ, кездейсу болған. Шеуіңіз ғана? Жоқ, ол жерде Әсел де бар. Әсем? Әсел. Әсел де бар. А. Экс қатысушы. Вот. И прям бір ол жерде жағы не сұрап отырсыздар? Бірден кәйттің деп отырсыңдар ма? Әселді шығарып салатын кезде ма? Иә. Біледі ғой оны Зухра. Альбина, қандай ұзын құлақ, не ол, не әңгіме? Иә, Астанада болған кезде мен хабарласып айтқан, біз Әсел шығарып салып жатырмыз деп. Мен келгем, иә. Проводына шығарып салып жатқан кезде мен келгем үстілеріне Әселді бәріміз шығарып салдық, болды. Оны Зухра біле. Асхат, Зухрамен сөйлескен ол кезде. Санжарды бөліп жіберіп отырсың да, иә деп басталған, артық нәрсе айтып қоймасын деп. Жоқ, айтпайсың. Санжар, айта бер, айта бер. Айт. Сол енді не сұраққа сендер жауап алғыларың келіп тұр. Иә, біз болдық деп айттым ғой енді. Енді? Жоқ. Мәселе шешілген сияқты, өйткені Зухра ханым, сіздің хабарыңыз болды бұдан, иә? Бұл отырыстан. Оны талқылаудың қажеті жоқ сияқты? Жоқ, мен ол кезде бәрі бірге болғанын білем, бірақ та енді жаңа Альбина айтып отыр ғой, сол кезде ұйымдасып алған деп. Не ұйымдасқан болды, мен түсінбей отырмын кішкене. Санжар иә деді, бірақ нақты айтпады, түсінбей отырмын. Иә, Альбина не ұйымдастырылды? Жоқ, Альбинаға біреу айтқан болып отыр ғой. Мен өтірік кездесіп жүрді ма сонда, или не ұйымдасқан болды, түсінбедім. Зухраны жай ғана қолданып, уақыт келгенде лақтырып жүр дегенде. Кім айтты оны саған? Естідім дедім ғой.
Жоқ, ондай жоққа шығарам. Мүлдем ондай әңгіме болған жоқ. Бұл бір ғана кездесу емес па? Зухраның артынан ешқандай интрига болған жоқ. Кездесек сол проводыға барған кезде, әсер шығарып салған кезде кездескен шығармыз. Бұлай бөлек біз маржанмен кездесіп жүрген жоқпыз. Ондай әңгіме талқыланып жүрген жоқ. Одан да басқа кездесулер болды. Жоқ емес. Жоқ, Альбина, туған күн неде сізді келіп 12-де құттықтайды? Альбина, сен нақты айтшы қазір. Туған күн неде кеп құттықтайсыз, оны бекерден бекер емес қой? Бастаяна бірге жүресіздер, бірге қалжыңдасасыздар. Сіздер кішкене Зухраны аясаңыздаршы. Альбина, сен өзің достарыңды барып. Әсел ханым да осы жерде отырып, сізді де қосатын. Сол кезде Зухра тағы да жылаған, шырылдап осы жерде. Енді мен елдің бәрі қосатын. Неге сендер Зухраны таптайсыңдар да отырасыздар? Елдің бәрі қосатын, менің оған қандай кінәм бар? Әселдің мені қосқанына мен қандай кінәм бар, айтшы? Мен өзім барып қосылдым ба? Асхаттың артынан жүгірдім ба? Сіз өзіңіз соны допускать етесіз, значит? Асхат та допускать еткен жоқ, мен де допускать еткен жоқ. Маржан ханым, ол осы жерде. Альбина, мен Зухраны алдаған емеспін. Мен сөз беремін. Мен алдаған емеспін, Зухра. Қалай өтірік айтасыңдар, сендер олай беттерің бүлкетпей, осы жерде бәрлерің көріп отырсыңдар ғой? Альбина, сен ондай халыққа ой салмай, егер фактың болса, дәлелдерің болса, сол фактпен, дәлелмен шығарып айтсаң, сөйтіп халыққа өтірік ой салмай. Сен қазір мына жерде Маржан ханды жаман қылып тұрсың да, я, мен Зухра ханды мен де түсініп отырмын. Қыз ретінде оған ауыр жылағаны дұрыс болды, бірақ Асхат сіздің теңіңізде, білмеймін, Асхат мырза, мен сізді всегда қолдайтын едім, кейбір кезде айтатын едім да, шынымен де бетіңізге ше, артық кетіп бара жатсаңыз. Шынымен бүгін тағы да артық кеттіңіз, ондай громкий сөздерді айтудың қажеті жоқ еді, мен сені жылатпаймын деген сияқты, бірақ жігіттік сөзіңізде бүгін тұрмадыңыз, шыны керек. Салтанат, Нұрсұлтан. Мына жерде Альбина, Бердақ, вообще түсініп отырған жоқ, как будто біз өмірде ешқашан ажыраспайтындай. Бердақтың өзі бұрынғы отношенияда халық білетін, 6 ай жүріп, үйленуге дейін барып, ажырастың ғой. Тура солай мында Асхат 6 ай уақытын алып, или 10 жыл уақытын алып, или 2 жыл уақытын алып, сені тастап жатқан жоқ. Қазір уақытында үйленбей тұрып, баламен лақтырып жатқан жоқ. Қазір айтып жатыр. И мұнда Маржан ханым как будто бір ажырасты, разлучница болып қалды. Мұнда Маржан ханым біз көріп отырмыз ғой. Всегда кездескенде жақындамайды, жоламайды, субординация, дистанция, полностью барлығы бар. Бірақ қазір мына жерде Зухра емес, қазір Маржан ханым ең жаман болып тұр. Разлучница, все, сен ортаға түстің, сен ортаға от салдың, Зухраға кеп қалған кезде, жоқ кезде сен Асхатпен жүрдің дегендей. Онда ештеңе жоқ. Маржан өзі шок болып отыр. Жылағыс кеп отыр баған рекламада. Салтанат, сен қазір тікелей ой салып атсың өз сөзіңмен бар ғой. Енді қара, сен айтып атсың, 6 ай жүрдің Бердаққа, үйленбедің деп. Бұл жерде о мәселеге ешкім сөйлеп атқан жоқ. Бұл ара қатынас тоқтатып, басқа қызға сөз салып атқаны өз жерде обидно болып атыр. Түсініп отырсың ба? Нұрсұлтан! Тоқта! Мен сен түсіндім, толыққанды түсіндім. Енді Асхатты жәлде екеуі не істеп атқанда сәл қолдайын, может, не получилось дейін дегенім, бірақ қолдауға кемей деген Асхатшы. Сен постоянно айтасың маған ше, сен стратегсің, сен егер арғы жақтан қыз я демегенің білмесе, сен шақ істемейсің деп. Сен именно таза стратегтің стратегісі сенсің. Сен уверен болып тұрсың, Маржан жақтан қазір отдача болады, сен содан кейін осы әрекетті істеп жатсың. Шындыққа келген кезде. Екеуінде арасында іш нәрсе жоқ деуге мүлдем кемейді. Екеуіміз мүлдем енді бір жүріп сыртынан бір тілік істеді деп айтпаймын, бірақ екеуің кәдімгідей полноценно араласасыңдар. Бағана да осы жерде отырған кезде суретке түсіріп жатыр екеулерің әңгімелерің, мимичный әңгіме деп айтсам да болады былай айтқан кезде. Жанна ханым, рұқсат па? Хамрақұл, мына жерде бәріміз отырып алып данышпамыз ғой, бәрі ақылды әйтеуір. Мен мына жерде Асхатты қолдаймын. Неге? Өйткені танысып көрді, болмады. Зачем ол адаммен дальше болашағын көрмегеннен кейін жалғастырған? Дұрыс, мен қолдаймын. Өйткені мына жерде Альбина, Бердақтар жаңағыдай жабылып жатыр ғой. Бұл кісілердің өздері білмейді кімді жақсы көріп, кіммен болғысы келетінін. Мысалы, Альбинаны Ақтөреге қоссаң шырпыр болып кетеді. Ана кісіні білесіздер, кімге қоссаң шырпыр болып кетеді. Еще отырып алады мына жерде, ой, тұрда мына жаққа кеп отыр, ой салып отырады. Зачем оның барлығы керек емес? Асхатқа кім ұнайды, соны барлығы мына жерде айтып отыр и все. Оның жаңағы қабылдаған шешімін қолдау керек и все. Иә, мен айта кетейінші, міне Зухрамен таңертең сөйлестік дедім ғой, той болмайды деген жайлы. Сол кезде мен сұрайын дедім, біз ары қарай мағынасы бар ма, смыслы есть ары қарай продолжать, иә, егер мен оны анық көріп тұрсам деген, біз бөлек, осы жерден бөлек, сыртта сөйлесейік деген кезде ол эмоцияға берілді, ол тыңдаған жоқ. Мен білмеймін енді ар жағын ол тыңдады ма, тыңдаған жоқ па, тұрып кетіп қалды ғой. Сондықтан мен осы жерде міне айттым, кешірімді сұрадым, түсіндім, мен кінәлі екенін түсіндім. Зухра, сен мүмкін әлі мүмкін емес, сен әлі кездестіресің сол
еркекті. Мүмкін вообще еш қашан сен өмірде қанша өмір сүресің, сонша бір ретте жылатпайтын еркекті кездестіретін шығарсың. Мен бірақ оған күмәнім бар, енді өмір болғаннан кейін білмеймін. Өздерің әйел болғаннан кейін, характерларың болғаннан кейін неше түрлі проблема болады, сол проблемаларды жылап қоясыңдар. Ол сен жылаттың, бітті, сөзіңде тұрмадың деген әңгіме емес. Бәрінің өмірінде болып жатқан зат қой. Сіз енді өзіңіз басын бастап айттыңыз Маржан ханымды. Бұл әңгімеге жайдан жай араластырған жоқсыз. Сіз дайынсыз ба? Маржан ханым мен? Егер Маржан ханым келісімін бүгін берсе? Біз оны Маржан ханымнан сұрап көректі? Маржан ханым, сізден сұраймыз. Жан ханым, бола ма? Дәл осы сұрақты қойып жібереші Асхатқа осы моментте. Қазір немен, не ұсыныс тастап атсың Маржан ханымға? Не ұсыныс тастап атсың дәл қазір? Асхат, танысып көруге ма? Сендер таныссыңдар ғой. Сен жұп болуға ұсыныс тастайсың ба қазір? Мен оны дос ретінде білемін. Жоқ, дос ретінде, сен болашақ жарым ретінде мен Маржанды көрем деп, сен полны айтып отырсың. Мүмкін көретін сияқтымын дедім. Тура сөйтіп айттым. Тура сөйтіп айттым. Қара, маған кепілдік бере аласың ба? Ертеңгі күні сен Маржанменен араласып көресің да, тағы Зухра сияқты Маржан мына жерде жылап отырмасына. Жоқ, Бердақ, не үшін саған кепілдік беру керек? Жоқ, Хамо, тоқтай тұр, сен білем, қолдайсың. Себеп сенде осындай нәрседе өткенсің. Сендерге оңай көп сөзді көбейтпей, онсыз да бұл жерде барлығы шиеленісіп кетті ғой, Маржан ханым. Бәрібір түбінде нақты нүктесін қоятын бұл жерде тек қана сіз. Бүгін немесе білмеймін. Бүгін немесе ешқашан. Иә, бүгін немесе ешқашан. Ай, ультиматумды күшті қойып отырсың, сен қаншалықты өзіңе сенімдісің? Сен қаншалықты өзіңе сенімдісің? Қашан білдің сен осының болатынын? Бана Диана ханым айтқандай, Зухраға дейін де айтуға болатын еді ғой оны. Екеуміз 6 ай ма, 8 ай ма уже білеміз бір-бірімізді. Вот соны түсіндіріп кетші маған. Бұл ойларды түсіндіріп кетейін. Бұл ойлар қашан келді маған? Бізде қазір жарнама. Сіз түсініп алыңыз не айту керектігін. Маржан ханым, сіз өзіңіздің нақты жауабыңызды дайындай отырыңыз. Бізде жарнама. Қосылайық жобасы. Асхат Мырза әлі жалғыз ортада. Ендігі жауап тек Маржан ханымнан болу керек. Бірақ бұл жерде ең ауыры Маржан ханымға сияқты, өйткені расымен де қос жанның арасына түскендей, екеуінің арақатынасын бұзғандай күйде отыр. Бірақ Асхат барлық сөзді де, барлық оқты да өз кеудесімен күтіп алып отыр. Мен ғана кінәлі бұл жерде, екеуі де емес, екеуі ауыр сөзді бір-біріне айтпасын деп. Маржан ханым, білмеймін, қазір таныстық жайлы ме сөз, жұптық арақатынас па, тойға дейінгі сөйлесу, ақылдасу ма? Әйтеуір Асхат мырза сізбен сөйлесіп көргісі келеді. Түсінгеніміз тек қана осы. Кім ретінде, қалай, қашан, ол жағы бізге беймәлім. Өзі енді айтып отыр ғой, қазір немесе ешқашан деп. Не дейсіз? Бұл жерде тек қана өзіңізді тыңдайтын сәт сияқты. Пікір бәрібір айтылады. Сіз қандай жауап бермесеңіз де, бұл арақатынас бәрібір тоқтайтын еді, өйткені Асхат өзі айтып отыр, болашағы жоқ деп. Сондықтан одан да өзіңізді ойлап, бір нақты жауапты бізге берсеңіз. Иә, Диана ханым, біз енді 9 ай болды ғой, уже 9 ай болады. Сөйлесіп жүрміз Асхат екеуміз. Доспыз. Арамызда ешқашан жұптық деген, үйлену деген ешқандай, ешқашан кім не демесе де, қазір бәрібір мені қосылдың, ортасын бұздың деп бәрібір маған жазылып жатқан шығар. Бүкіл қарғыстың бәрін енді маған келіп жатыр, Асхатқа келіп жатқан жоқ. Бірақ ортамызда ешқашан ондай нәрсе болған емес. Не сөз болған емес. Асхат осы жерде қанша рет жұп болды, қанша рет үміткер қабылдады. Ондай бір ретте мен қанша рет мені даттап атса да келген үміткерлері. Бірақ мен ортамызда ешқашан ондай ештеңке болған емес. Сөз де болған емес, іс те болған емес. Бізде достықтан басқа ештеңке болған емес. Енді болдырасыз ба?
білмеймін, мен Асхатқа енді досым ғой. Маған интересно да, қашан сол бағанағы сұрағыма Асхат сонымен жауап берген жоқ. Айтыңызшы, қашан? Вот қашан, вот. Бірақ қазір ол ең маңызды сұрақ емес пе? Маған сол ең маңызды болып. Ал сұрайық, Маржан ханым. Потому что қазір Зухраның жасына да мен қалып кетіп отырмын. Бүкіл жамандықтың бәрін мен алып отырмын ғой қазір. Нақты ой түйіндеген уақытым, ол өткен аптан аяғы, осы аптан басы. Осы Зухра екеуміздің арамызда бір кикілжіңдер пайда болған кезде, екеумізде бір кішкене суықтық пайда болған кезде, мына жақты да ойландым, көп нәрсе ойладым негізі мен. Ой көп болды, сол кезде келген ой. Енді сен Асхат қаншалықты сен өзіңе сенімдісің? Қазір қаншалықты сенімді айтып тұрсың? Жаңа айттым ғой, Бердақ ол сұрақты қойып кетті, сен кепілдік бере аласың ба деп. Мен ойлаймын, біз ешбіреуіміз ертеңгі күнімізге бір нақты тағдырымызды былайынан болатынына кепілдік бере алмаймыз. Сондықтан мен мына жерде өтірік айтып золотые горы обещать етпей қояйын. Солай. Маржан ханым, я немесе жоқ. Онсызда бұл тағырып созылып кеткен сияқты. Сіз өзіңізді елестетесіз бе? Асхатпен бірге, жұп ретінде. Ол сізді болашақ әйелім деп айтып жатыр. Сіз бұл кісіні көресіз бе өзіңіздің жаныңызда? Диана ханым, өте қиын маған қазір. Өте қиын, потому что досым ғой. Бірақ енді сөйлесіп көрейік. Енді мәселеге мына тұрғыдан қарап көрейік. Егер Маржан ханым болмаған кезде, Зухра ханым өз үміткерін, ал Асхат мырза өз үміткерін бәрібір қабылдайтын еді, өйткені жоба шарты осы. Сондықтан Зухра ханым, сізге айтарым, сіз бағана бір сөзіңізде, мен сонда жақсы құрметке лайық емес, жақсы жігіттің сөзіне лайық емес жанмын ба деп. Әсте олай емес. Сіз лайықсыз, сіз бар бақытқа лайықсыз. Сондықтан ол ер азамат бәрібір келет, бәрібір жолығат, сағын сынбасын. Демек, солай болу керек болды. Асхаттың өзі айтып отыр. Бірнеше күн мен Зухра ханымды жақсы білемін ғой. Бұл ашуы да, ызасы да бір екі-үш күннен кейін су сепкендей басылып қалады. Бірақ бүгінше Асхат мырза, сіз жоламай қойғаныңыз жөн болар. Өйткені бұл кісінің қазіргі ашуы кімді болмасын, бытышытын шығаратын сияқты. Маржан ханым, сізге айтарым, сіз қазір шынымен де қорқып отырсыз. Мен жұрттың қарғысына қалғым келмейді деп. Бірақ Әсел ханымның сөзі бар еді ғой, мен түбінде осы екеуін қосам деген. Әсел ханымға жалын сәлем жолдаймыз. Сіз әйтеуір Ақтөбеде болсаңыз, әйтеуір біреуді жіберіп жатқан сияқтысыз мына жаққа. Білген екен, сезген екен, енді екеуінің де жақсы құрбысы, жақсы досы ғой. Адамның орнын адам басады. Зухра ханымның жағдайында да солай болсын, сізде де солай болсын. Енді ең бастысы, мына орындыққа Маржан ханым жайғасқаннан кейін, дәл Зухра ханым сияқты үміт ақталмай қалып, көзінен жастар ақпасыншы. Сөйлесіңіз, сөйлеспеңіз демейміз, бірақ барлығын жағада шешуге тырысыңыз. Болса болды, болмаса Маржан ханымда бауыр баспасын, өзіңізде ондай. Сөйтіп істейік, Диана ханым, дұрыс айтасыз. Сізге де бүгін енді біраз сөздер айтылып жатыр қатысушылар тарапынан, Зухра ханымнан. Енді өзіңіз түсініп отырсыз ғой, сіздердің қоштасуларыңыз бәрі бір дәл осылай болатын еді. Ауыр тиетін еді, ол Зухраға ғана емес, маған да ауыр тиіп отыр. Мен айттым, мен кеше түнімен ұйықтаған жоқ, мен кеше оны айтайын деген түнде звондапшы. Бірақ енді ұйықтап жатқаннан кейін қозғамадым, ұйқысын да бұзбайыншы дедім. Былай тет-а-тет, көзбе-көз сөйлесейікші деп шештім. Маған да оңай емес, Зухра, тағы да кешірім сұрайым, барлықтарыңыздан кешірім сұрайым. Қабылдадым. Қабылданды.
Маржан ханым. Жағдайда енді әттегенай деген тек бір ғана түсіп, барлығы жылдан болып кетті. Сәл уақыт еншісіне қалдыру керек педі, Зухра ханымның өкпесі басылу керек педі, бірақ енді ол Асхат Мырзаның өзіндік қабылдаған шешімі ғой. Қазір енді Диана ханым айтарлықтай ештеме жоқ қой. Yeah. Бірақ Зухра ханымның көзіне күйік болып отырғандаймында, өзім сөйтіп сезініп отырым. Иә, оны біліп отырмын. Одан да бұл сәтті көпке созбағаныңыз жөн болар. Сіздерге уақыт, бір-бірлеріңізді енді басқа қырдан танып білуге дос қана болдық деп жатырсыздар. Енді бәлкім болашақта ғашықтар болып қаларсыздар. Ханым. Зухра ханым. Шошып кеттік. Кеттіме ақтөре. Диана ханым, мен түсінбедім, мына Зухра не істеп жатыр қазір? Зухра ханым не істеп жатыр? Зухра ханым көп лейін лақтырып жатыр. Мен енді өзім шошып кеттім, мына жақтан қай жақтан ұшып келе жатыр деп. Жоқ, неге мен кінәлі қылып жатыр? Асхатқа неғып сөйлемейді маған? Причем здесь я? Мен оның бәрін білген де жоқ. Маржан, қарашы бері. Жоқ, мен білген жоқпын Асхаттың осылай істегенін. Үлкен қызсың, я? Почему я должна быть виновата? Жоқ, қара, ты не виновата. Послушай. Асхатпен сөйлессін. Послушай, қара. Мына жерде жағына Зухра ағыл-тегіл жылап отырған кезде, у меня нету чувств, мен ештеңке сөйлеспеймін, мен дос қана ретінде көретін деп отырдың. До конца женская солидарность көрсетіп отырдың. Енді келгенде саған возможность солай болып көрініп тұрда, то что сен өзіңнің айтқаныңа жеткен сияқты болып. Енді ойлашы, айтып тұрмын ғой. Жақсы көрген адамың басқа біреуге кетіп атса көз алдыңда не істейді? Қуана ма сендер үшін? Сен өзіңді алып көрші. Любой адам осы жерде жақсы көретін адам, иә? Сен жақсы көретін адам басқа біреуге кетіп атса, тапшық емес, ана жерде барып шашын жұлып көрген дейсің бе? Бұл еще аз болды. Санжар, Санжар, сен осы кісілермен қазір, Маржан ханым, араласып жүрсің ғой. Сен барлығын біліп, көріп жүретін адам, бірге жүрген кезде қалай байқамадың? Енді ғана сайрап бастадың, бағана Санжар бәрін білетін үндемей қалдың. Қой енді екеуі алысып атқан кезде сен ортаға одан бетер іркі салмай ақ қойсайшы. Іркі салатын ең бақытты қатысушылар болды, болды, болды. Қазір сіздер Зухра ханымның өршіп тұрған ызасын, жалынын одан бетер қазір күшейтіп жібересіздер. Сабыр. Зухра ханым, біз сізді жақсы білеміз ғой. Сабыр сізге. Бір ғана айтарым. Просто мен айтайын дегенім, мен айтпай қалғым келіп тұрған жоқ, мына жерде үндемей. Просто бұлар араласып жүрген ғой, мен алдынан бері екеуі шыбыр-шыбыр етіп сөйлесіп жүрген кезде, просто Асхаттан айырылып қалмайын деп мен қызғанышымды білдірмей жүрдім, қызғанып жүрсем де. Сөйлесіп жүрді бұлар. Негізі бұл әңгіме басында да белгілі болған. Әсел ханым осы жерде болған кезде біз дос ретінде сөйлестік қой Әсел ханыммен. Сол кезде мен просто бұндан шығарғым келмеген негізі. Бірақ осындай сәт туып тұрған кезде неге айтпасқа? Сол кезде маған Әсел ханым, сенің құрбың Маржан айтты маған, что сен өзің жабысып жүргеніңді Асхатқа. Содан бері сен қалмай жүрсің. Өтірік ангел болмашы мына жерде. Мен өтірік ангел болып жатқан жоқпын, менің ісімнің бәрі адал. Мен білмеген сияқты, аспаннан шалбырап түскен сияқты. Өйтіп, Асхаттың артынан жүгірген емеспін. Егер мен де осындай жағдай болса, тоқтай тұр, жүгіргенсің. Тоқтай тұршы, мен причем здесь вообще я? Егер мен де осындай, Диана ханым, егер мен де осындай жағдай болса, менің ер азаматым басқа Асхатқа кетіп жатса, сен де? Мен всегда ер азаматтан көретін едім, мен қыздан көрмейтін едім ешқашан да. Ты тоже козел, мен саған айтайын бетіге. Бізде жарнама. Сұржылансың.